Павлодар өңірінде халықаралық іздеу 2018 патриоттық форумы басталды. Ұлытан соғысы жылдарында үсті-сүз кеткен жауынгерлерді іздеумен айналысатын еріктілер ұйымдастырған алқалы жиынға Ресей, Украина, Беларусь, Эстония және Қазақстанның көптеген аймақтарынан делегаттар қатысты. Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде өтіп жатқан форум қонақтары Ұлытан соғысының майдангері Әбілқайыр Баймолдиннің туған жері Лебяжі ауданына барды. Осы өңірдегі тілшіміз Қарлығаш Қасиетова қазір бізбен тікелей байланысқа шықты. Қарлығаш, қайырлы кеш. Патриоттық форум қалай өтіп жатыр және оның ерекшелігі қандай? Қайырлы күн, я мөлдір. Бұл форумның мақсаты отан қорғау жолында шейіт болған белгісіз кеткен сарбаздардың қайда жерленгенін анықтап, ерлігін кейінгі ұрпаққа үлгі ету. Сондықтан оның Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетінің қабырғасында ұйымдастырылуда кездейсоқтық емес. Биыл Сталинград шайқасына 75 кеңес одағының батыры Иван Панфиловтың туғанына 125, Ленинград және Курск қоршауларының бұзылғана 75 жыл екен. Ал соғыста хабарошарсыз кеткен жауынгерлерді іздеумен айналысып жүрген Павлодардың майдан жолы іздеу жасақтарының құрылғанына 10 жыл. Осы мерзімде 234 белгісіз солдаттың сүйегі қайта жерленген. Табылған жәдігерлер жергілікті мұражайларға тапсырылған. Сондай-ақ көптеген ескерткіштер қалпына келтірілген. Ал форум делегаттары бұл жұмыстардың келешекте де жалғаса беретінін айтады. Ресей мемлекеттерінен, Украина, тағы да сол басқа топтар келіп, осында өзіміздің бірінші танысып, жоспарымызды қойып, мында мана өзімізбен көп бірге жұмыс жасап жүрген Невель қаласынан іздеу, Гвоздика деген іздеу тобы бар. Сонымен біз енді 3-4 жылдай жұмыс жасап жатырмыз. Солармен бірге өздеріміздің батыр ағаларымыз Абылқайыр Баймолдин, Ибраим Сүлейменов, Манчок Мәметованың, одан кішкен ары қаратай барсақ, Новостокольнде, Али апамыздың қайтқан жерлерінде бірге болып, солардың мысалы Невель қаласында үлкен алаңы бар, жыл сайын олар тек 9 май емес, басқа күндері солардың қайтқан ерлік жасаған күндерін еске алып отырады. Бүгін Лебяжі ауданында бірінші халықаралық іздеу 2018 форумы тұсаукесер рәсімін ашпақ. Бұл ерекше патриоттық, тәрбиелік мәні зор шара. Күн санап, Ұлы Отан соғысының тарихы алыстаған сайын, майдан жолында қасық қаны қалғанша жаумен шайқасып, ерлік, батырлық көрсеткен жауынгерлер жөнінде дерек жинау оңайшылыққа түспейді. Осындай игі іспен бүгінгі күні халықаралық іздеу жасақтары айналысады. Бүгінде Невель қаласы мен Әбілқайыр Баймолдин дүниеге келген Лебяжі ауданы арасында бауырластық байланыс орнаған. Өйткені жаудан азат етілгеннен кейін Әбілқайыр Баймолдин Невельдің коменданты қызметін атқарған. 1944 жылы қайтыс болған Баймолдиннің ерлігі ұзақ жылдар бойы еленбей келгені белгілі. Осындай патриоттық шаралардың арқасында ұлы жеңістің 75 жылдығы қарсаңында Невель қаласының орталық алаңына батырдың есімі берілген. Сондай-ақ ескерткіші де орнатылған. Қазір Лебяжі ауданында Невель көшесі бар. Бұл мына біз тұрған көше. Жаңа ғана осы форумға арнайы келген делегаттар осы көшеде орнатылған ескерткішке гүл шоқтарын қойып, еске алу шараларын өткізді. Ал форум аясында батырдың туыстарына да құрмет көрсетіледі. Қазір Аққу ауылындағы мәдениет үйінде Невель комендант атты деректі фильмнің тұсауы кесілмек. Форумның негізгі жұмысы ертең облыс орталығында жалғасатын болады. Мендегі бар ақпарат осы. Мөлдір. Рахмет, Қарлығаш. Павлодар облысынан бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Қарлығаш Қасиетова болатын.